құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 6-шы жаттығудың бірнеше есебін мысал ретінде қарастырайық. Олай болса, 6-шы жаттығудың бірінші есебі. Бұл жерде ең алдымен берілгенін түсініп оқып алайық. Яғни, дене т1 тең 20 секунд уақыт ішінде в1 тең 20 метр секунд жылдамдықпен және Т2 тең 20 секунд уақыт ішінде, В2 тең 30 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Орташа жылдамдықты табу қажет. Ең алдымен берілгенін жазып алайық. Яғни, мұндағы Т1 деп отырғанымыз 20 секунд. В1, яғни бірінші жолдағы жылдамдығы 20 метр секунд. Ал Т2 деп отырғанымыз бұл жерде 20 секундқа тең. Ал В2 деп отырғанымыз 30 метр секунд. Бізде табу керек орташа жылдамдықты. Яғни табу керек В орташаны. Бұл жерде енді формуланы жазатын болсақ, сіздер орташа жылдамдықтың формуласын жақсы білесіздер. Яғни В орташа деп отырғанымыз тең болады S бөлінген Т-ға. Яғни жүрілген жолды уақытқа бөлгенге тең. Әрине, мұндағы S және T деген бірнеше бөліктерден тұрады. Олай болса, T деп отырғанымыз, мысалы, T1 мен T2-нің қосындысы. Ал S деп отырғанымыз, S1 мен S2-нің қосындысы болады. Енді формуладағы S және T-нің орнына осы мәндерді қоятын болсақ, формуламыз мына түрде өзгереді. Яғни, V орташа тең болады. S-тің орнына біз S1 қосу S2-ні қоямыз. S1 қосу S2 бөліміне T1 қосу T2. Өйткені T деп отырғанымыз T1 мен T2-ні қосқанға тең. Яғни жолдың бірінші жарты бөлігінде жүрген уақыты мен екінші бөлігінде жүрген уақыттарын қосамыз. Ал S деп отырғанымыз жолдың бірінші бөлігі мен екінші бөлігінің қосындысына тең. Осылайша формуланы түрлендіріп жазып алдық. Осы формулаға сан мәндерін қойсақ жеткілікті. Бірақ бізде S1 мен S2 белгісіз. S1 мен S2-ні тауып алудың жолын жақсы білесіздер. Егер формуланы кішкене түрлендіріп жазатын болсақ, V1 тең болады S1 бөлінген T1-ге. Яғни жолдың бірінші бөлігін сол бөлікті жүрген уақытқа бөлсек, ол кездегі жылдамдығы шығады. Бізде жылдамдығы берілген уақыт бар, демек бірінші бөліктегі жолды таба аламыз. Онда бұл жерде формуланы түрлендіретін болсақ, S1 деп отырғанымыз тең болады. Бұл жерде бөлімде тұрған T1 теңдіктің екінші жағына көбейту болып өтеді. Яғни V1 көбейту T1. S2 де тура осылай V2 көбейту T2 деп жазып аламыз. Олай болса, енді осы формуларға қою арқылы біз S1 және S2 деген жүрілген жолдарды тауып алайық. S1 тең, мына жерде V1 көбейту T1 деп жаздық формуланы. Демек V1-іміз 20 метр секундқа тең, көбейтілген T1-іміз 20 секундқа тең. Сонда бірінші 20 метр секунд жылдамдықпен 20 секундта жүріп өткен жолының ұзындығы 400 метр болады. Ал енді S2-де тура осылай формула қойып тауып алайық. V2 деп отырғанымыз 30 метр секундқа тең. Ал T2 деп отырғанымыз бұл жерде 20 секундқа тең. Яғни көбейту 20 секунд. 30-ға 20-ны көбейтетін болсақ, бұл жерде 600 метр деген жауапты аламыз. Бұл жерде біз ең алдымен V орташа жылдамдықтың формуласын жазып алдық. Мұндағы T және S деп отырғанды ашып жазып шықтық. Және орнына қойған кезде орташа жылдамдықтың мынандай бір формуласы шықты. Бізде T1 мен T2 бар, бірақ S1 мен S2-ні тауып алу үшін мінекей мына түрдегі біз екі формуланы шығарып алдық. Және осы формулаларға сан мәндерін қою арқылы S1 400 метр, S2 600 метр деген жауаптарды алдық. Ал енді олай болса, бастапқы V орташа жылдамдықтың формуласына қойсақ, енді орташа жылдамдықтың сан мәнін таба аламыз. Олай болса, V орташа тең болады. Мұндағы S1 қосу S2 деп отырғанымыз 400 және 600 метр. Демек, 400 метр қосылған 600 метр. Бөлімде T1 қосу T2 деп жазылып тұр. Демек, T1-іміз 20 секундқа тең, ал T2 деп отырған уақытымыз да 20 секундқа тең. Демек, 20 секунд қосу 20 секунд деп жаза аламыз. 400-ге 600-ді қоссақ 1000 шығады. Метр деп жазамыз. Бөлімде 20 секундқа 20 секундты қосатын болсақ 40 секунд болады. 1000-ді 40-қа бөлетін болсақ, онда біз
25 метр бөлінген секунд деген жауапты аламыз. Сонда бұл есебіміздегі орташа жылдамдықтың мәні 25 метр секундқа тең болып шықты. Ал енді 6-шы жаттығудың 4-ші есебін мысал ретінде қарастырайық. Берілгені, велосипедші алғашқы 0,15 сағатта 10 км жол жүрді. Келесі 12 минутта ол 25 км сағат жылдамдықпен қозғалды. Ол соңғы 9 км жолды 18 км сағат жылдамдықпен жүрді. Велосипедшінің барлық жолдағы орташа жылдамдығы қандай екенін табуымыз қажет. Ең алдымен берілгенін жазып алайық. Көріп отырсыздар, жолды 3 бөлікке бөліп жүрген, демек берілгенін жазған кезде уақыт, жылдамдық және жолдарды V1, V2, V3 немесе T1, T2, T3 деген сияқты индекстер арқылы жазып аламыз. Олай болса, алғашқы бөлігін 0,15 сағатта, яғни T1 деп 0,15 сағат деп жазып аламыз. T1 деп отырғанымыз 0,15 сағат. 0,15 сағатта 10 км жол жүрді. Демек, жолды біз S1 деп белгілеп аламыз. T1 уақытта жүрген жолымыз бізде S1 болады. 10 км. Ал енді, келесі 12 минутта ол 25 км сағат жылдамдықпен қозғалды. Яғни, келесі уақытты біз T2 деп белгілеп аламыз. Демек, T2 деп отырғанымыз тең 12 минут. Ал бұл жерде 12 минутты сағатқа айналдырып жазатын болсақ, өйткені жылдамдықтардың барлығы километр сағат өлшем бірлігімен берілген, ал уақыттар сағатпен берілген. Сол себепті 12 минутты сағатқа түрлендіріп жазып алайық. 12 минут сағаттың 5-тен 1 бөлігі екенін жақсы білесіздер. 1-ді 5-ке бөлетін болсақ, онда 12 минутымыз 0,2 сағат деген мәнге ие болады. Яғни сағаттың 5-тен 1 бөлігі деген сөз. Ал 12 минутта 25 км сағат жылдамдықпен қозғалды. Демек, V2 деп отырғанымыз тең болады 25 км сағат. Ал енді соңғы 9 км-ді ол 18 км сағат жылдамдықпен жүрді. Яғни соңғы бөлігі, демек, бұл жерде жолды S3 деп белгілейміз. S3 тең 9 км. Бұл жолды 18 км сағат жылдамдықпен жүрді. Яғни V3 деп отырғанымыз тең болады 18 км сағатқа. Ал енді бұл жерде формуланы жазатын болсақ, формулада орташа жылдамдықтың формуласы естеріңізде болатын болса, V орташа деп отырғанымыз тең болатын S1 қосу S2 бөлінген T1 қосу T2. Бізде жол 3 бөліктен құралған және уақытта 3 бөлікке бөлінген. Демек, біз S3-терді де қосып жаза аламыз. S3 қосылған бөлімінде T3. Осы формуламен біз енді есепті шығара аламыз. Олай болса, ең алдымен бізде қай мәндері берілген екенін көріп алайық. Яғни бізде S1 бар. Формулада S1 бар. Демек, S1-ді табу қажет емес. Ал S3 деп отырғанымыз бар. Бірақ S2 жоқ. Өйткені T2 мен V2 берілген, ал S2 берілмеген. S2-нің формуласын жазып қояйық. Оны V2 көбейту T2 болады. Яғни жылдамдықты уақытқа көбейсек, жүрілген жол шығады. Олай болса, ең алдымен екінші жарты бөліктегі жүрген жолды тауып алу үшін біз 25 км сағатты көбейтеміз 0,12 сағатқа. Бұл жерде сағаттар бір-бірімен қысқарып кетеді. 25-ті 0,12-ге көбейтетін болсақ, онда біз 5 км деген жауапты аламыз. Яғни велосипедші екінші бөлікте 5 км жол жүрді. Яғни S2 5-ке тең. S-тердің барлығын тауып алдық. Ал енді бөлшектің бөлімінде T1, T2 және T3-терге мән беріп көрейік. Олай болса, берілген де бізде T1 берілген, T2 берілген, ал T3 берілмеген. Яғни бізде T2 0,2 сағатқа тең, ал T1 0,15 сағатқа тең, T3 3-ші бөлікте жүріп өткен уақыт берілмеген. Уақыттың формуласын еске түсірейік. Уақыт деп отырғанымыз сол бөліктегі жолды жылдамдыққа бөлгенге тең. Бізде жол мен жылдамдық берілген, демек T3 уақытты таба аламыз. T3 деп отырғанымыз тең болады S3 бөлінген V3. S деп отырғанымыз 9 км-ге тең. Демек 9 км бөлінген 18 км сағат. Яғни жылдамдық 18 км сағатқа тең. Бұларды бір-біріне бөлетін болсақ, 0,15 сағат деген сан мәнін аламыз. Мінекей T3-тірі тауып алдық.
Демек, формула қажетті барлық амалдарды тауып, орындап шықтық. Енді формула қойған жеткілікті. Олай болса, P орташа деп отырғанымыз тең болады. S1 деп отырғанымыз бөлшектің алымындағы 10 километрге тең. Қосылған S2 деп отырғанымыз мына жерде тауып алдық 5 километр деп. Қосылған S3 деп отырғанымыз 9 километрге тең. Бөлшектің бөлімінде T1 0,5 сағат, T2 деп отырғанымыз 0,2 сағат, T3 деп отырғанымызда 0,5 сағатқа тең болады. Бөлшектің алымында қосу амалдарын орындасақ 24 километр деген жауапты аламыз. Бөлінген 0,5-ке 0,2-ні қоссақ 0,7 болады, оған 0,5-ті қоссақ онда 1,2 сағат шығады. Ал 24 километрді 1,2 сағатқа бөлетін болсақ, онда 20 километр бөлінген сағат деген саннан шығады. Демек, велосипедші барлық жолдағы орташа жылдамдығы 20 км бөлінген сағатқа тең болған.